Өңірде 128 елді мекенде су қаупі бар. Бүгінде облыста тасқының алдын алу шаралары кешенді түрде қолға алынған. Жыл басынан бері 255 мың текше метр қар шығарылып, 5 шақырымнан астам өзен арнасы тазартылды. Нәтижесінде 113 аймақтағы қауіп сейілді, деді сала мамандары. Облыс бойынша 65 елді мекенде инженерлік қорғау жоспарына сәйкес тиісті шаралар өткізілді. 24 шақырымнан астам су бұру жүйесі тазартылып, 6 шақырым бөгет нығайтылды. 34 су өткізу құрылысы жөнделді. Сондай-ақ көктемге дейін өзен маңайында орналасқан қауіпті аймақтарды бақылайтын қосымша 92 бақылау бекетін салу жоспарланған. Қауіпті аймақтарға Атбасар, Сандықтау, Аршалы, Целиноград, Астрахан аудандары кіреді. Қалалар мен аудандарда орын алуы мүмкін су тасқынын алдын алу мақсатында 160 мың тонна жанар жағармай, 16 мың тонна инертті материал мен 63 мың қап дайындалды. Бұл бағыттағы жұмыстар әлі де жалғасып жатыр. Қыстың алғашқы 2 айында түскен қардың көлемі шекті мөлшерден аспаған. Қазгидрометтің мамандары ақпан айында қар жауып бұрқасын болады деп болжап отыр. Ақпанның бірінші және екінші 10 күндігінің басында тұман түсуі ықтимал. Айдың басында көктайғақ болады. Ақпан және наурыз айларында жауын-шашын мөлшері нормаға сай түседі. Бірақ бұл алдын ала болжам ғана. Ауа райы температурасы өткен жылдағыдай бір қалыпты болмақ. Қазіргі уақытта су басу қаупі бар аймақтарда жедел түрде тасқынның алдын алу шаралары жүргізілген, оған бюджеттен қаржы да бөлініпті. Алайда сала мамандары мұндай төтенше жағдай көбінесе елді мекендерде нөсер кәрі жүйелерінің болмауынан орын алады, дейді. Все, что было сегодня сказано, все эти вопросы берите на контроль, давайте подтянем. Бұл мәселені шешу қажет, жұмыс істеңіздер. Ертең қандай да бір проблема болса, бізге келіп көмек сұрайсыздар. Осындай жағдайдың алдын алу қажет. Кешенді түрде кезең-кезеңмен жұмыс істеу керек. Бүгінде облыста қауіптің алдын алу жұмыстарына 2,5 мың адам мен 1 мыңнан астам техника жұмылдырылған. Ұмсындық Наурызбаева, Жүрсін Өмірзақ, Жамбыл Балтаев, Көкші ақпарат.